Барлықтарыңа сәлем достар, біздің оқушы дауысы атты подкастымызды сүйер қауым, қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде өте ерекше құрам. Кітап десе, шығармалар десе, бір бүйректері бұрып тұратын біздің достарымызбен таныс болыңыздар. Және де ең ерекше қонағымыз біздің шығармашыл, жанашыл кітапханашы апайымыз Майя Алексеевна. Пахлапайым. Ал достар, өздеріңізді таныстыра кетсеңіздер. Добрый день, меня зовут Анастасия, я ученица 9 класса. Я рада, что буду обсуждать такую книгу такого известного писателя с ученицами нашей школы и нашей любимой Майей Алексеевной, которая непосредственно прививает нам любовь к чтению. Бәріне қайырлы күн, менің атым Алишева Лия, мен 9-шы сынып оқушысымын, және бүгінгі подкаст, бұл бірінші менің подкастым, және сіздермен бірге отырып осылай Кербоғыны обсуждать еткеніме өте қатты қуаныштымын. Я Майя Алексеевна, уже все знают об этом. Мне приятно вот здесь присутствовать, но самое главное, приятно, что вы прочитали эту книгу. Вам она понравилась, не понравилась, это уже другой вопрос, правда же, да? Но самое главное, вы прочитали. Я всегда говорю, чтение, это вот тот, кто читает, тот будет большим начальником. Баршаларыңызға сәлеметсіздер ме? Менің ойымша бүгінгі подкаст өте күшті болайын деп отыр, себебі біздің кітапханашы апайымыз және де біздердің достарымыз, яғни жаңа қонақтар келіп отыр. Барлықтарыңды көргеніме қуаныштымын. Ал өзім таныстырып кететін болсам, мен осы оқушы дауысы атты подкасттың жүргізушісі болам. Атым Райханова Нұрсила. Мен 10-шы А сынып оқушысымын. Және бүгін сендерді көргеніме, және Майя Алексеевнаны көргеніме өте қатты қуаныштымын. Ал енді сұрақтарға көшпестен алдын мен Кербоғының негізгі идеясын айта кетсем. Бүгін біз Оралхан Бөкейхан атамыздың адам мен табиғат арасында қарым-қатынас туралы терең ой тастайтын шығармаларының бірі Кербоғы атты шығарманы талдайтын боламыз сіздермен. Кербоғының жалпы идеясы адам мен табиғат арасындағы тепе-теңдіктің бұзылуының салдары және де табиғат адамға бағынуы тиіс емес, керісінше адам оны сақтауға міндетті деген мысалды дәлелдеу барысында жиналып отырмыз. Итак, біз сұрақтарға көшетін болсақ, адам өзін табиғаттан жоғары ұстанғаны дұрыс па? Және человек может ли ставить себя выше природы? Нет, человек не может ставить себя выше природы, потому что он и есть его следствие, и ставя себя выше природы, мы теряем то осознание, которое нам прививает само существование человека, то есть мы и природа — это единое целое, и мы не можем превышать одно из этого выше другого, потому что это взаимодействует вместе. Нет, человек не может себя ставить выше природы, потому что я считаю, что это приводит к моральной деградации самого человека, потому что мы являемся самой природой, частью природы, и мы должны двигаться с природой вместе, а не отдельно и не выше природы. Я хочу сказать, что место, где родился Оралхан Бөкеев, это прекрасное место. Это Восточный Казахстан, это богатая природа. Если кто-то там был, видел, я была, я знаю. И человек описывает все то, что происходит там, в этом обществе. Но знаете, я считаю, что человек вмешивается в природу, где-то это хорошо, где-то это плохо, но я считаю, что бездумное обращение с природой все-таки приведет к краху человеческой жизни. Менің ойымша, табиғат адамға емес, адам табиғатқа бейімделіп өседі, және де яғни табиғатсыз адам да болмайды, жануарлар, яғни айтқанда экологияның барлығы жойылып кетеді. Мен барлықтарыңмен толықтай келісемін. Адам баласы ешқашан табиғаттан жоғары бола алмайды. Себебі адамның өзі табиғатқа бейімделген. Табиғатқа зиян келтірудің салдары қандай деп ойлайсыңдар? Какие последствия наносит вред природе? Когда человек добывает природные ресурсы не всегда гуманным способом, он непосредственно разрушает саму природу, чтобы их добыть, и при их переработке выбросы, которые происходят с производств, это непосредственно влияет на состояние природы, на последствия
То есть действия, которые происходят в природе, это необратимые процессы. Они могут нарушаться, либо они совсем могут прекратиться из-за каких-либо действий. Следствия, которые мы наносим природе, это нарушаем гармонию, наносим вред красоте нашей природы. То есть это приводит к экологическому дисбалансу, и, естественно, это является трагедией для человечества. Ну вот недавно мы говорили на уроке, что это глобальная проблема, да? Это глобальная проблема. Не зря она вот является такой проблемой, она актуальна для всех стран. Для всех стран. Человек настолько берет из природы и не возвращает, и обращается бездумно. Поэтому это глобальная мировая проблема. Табиғатқа зиян келтірудің салдары ол әрине ең бірінші орында ғаламдық, яғни біз кішкене зиян келтіру арқылы бір ғаламды бұзып жібереміз, және де яғни айта кететін болсақ атмосфера, яғни ауаны ластаймыз, және де ауаның ластануы енді ол деген адамға да зиян, яғни улы заттарды өзіне сіңіріп алады, және де өсімдіктердің өлуіне әкеледі, яғни қоқыстар барлығы тасталып, табиғатымыз жойылып кетеді. Бұғы бейнесі адамға нені ескертеді? Третий вопрос. Что напоминает человеку образ? Образ является олицетворением свободы самой природы, то есть независимой от человека. Свобода — это то, что дает природе ее непосредственная независимость от человека. То есть свобода человека все равно в нее входит природа, то есть мы в ней находимся. Но свобода природы, допустим, как свобода отдельных существ, отдельных компонентов этой природы, она независима от нас. Образ Кирбухой напоминает природную чистоту, свободу, гордость. И я считаю, что мы должны как раз-таки оберегать, созерцать вот эту чистую, посредственный образ Кирбухой. Ну, Кирбуга — это благородство, это какая стать, это красота, правда же, да? Вот. И посмотрите, ведь он любит там, где он живет, да? Люди уехали, а он-то остался, правда же, да? А он остался, вот именно автор как раз и показывает, что надо любить все, что вокруг тебя. Посмотрите, ведь он идет с каждым домом, разговаривает, да, беседует, как он, ежедневные процедуры у него, да, вот именно выйти на природу, да, выйти на природу. Вот. И я думаю, что это вот олицетворение любви к природе. Согласны? Да, конечно. Ең бірінші Кирбуға ол, яғни еркіндікті, табиғатты құрметтеуді, және де жануарларды жоймауды, табиғатқа жақсы көзбен қарауды ескертеді. Я, мен барлығымен толықтай келісемін. Шайдан алып отырыңыздар, ұялмаңыздар. Біздің подкасттың ерекшелігі еркіндікте. Біз өте еркін өткіземіз бүкіл подкастты. Біздің алдыңғы подкастымызда қарауларыңызға болады. Бұл шығарма бүгінгі экологиялық жағдаймен қалай байланысты? Как это произведение связано с современными экологическими проблемами? Экологические проблемы переходят из поколения в поколение, потому что, может измениться способ, как мы меняем природу, но сама суть, какой вред мы ей наносим, остается все то же. Это загрязнение почвы, загрязнение морей и океанов, загрязнение воздуха, которое остается глобальной проблемой, мне кажется, везде, потому что какими бы ни были фильтры, разные способы, как очистить воздух, все равно выбросы в атмосферу, я не могу описать, какого масштаба они все еще сохраняются. Проблемы всегда актуальны, освещать их нужно как-то решать, но человечество, я думаю, еще не дошло до того, чтобы максимально очистить природу от воздействия человека. Это произведение как никогда связано с нашими экологическими проблемами на сегодняшний день, потому что Букей раскрыл то, что люди, вот даже с давних времен, люди, они как бы влияли на природу отрицательным образом, и, естественно, он раскрыл нашу проблему так, что мы не должны, как сказать, наносить вред, мы не должны
как это объяснить? Быть солидарными. Быть может, солидарными, с да. природой, да? Быть солидарными с природой. Я тоже с вами согласна, что сегодня это очень актуальная проблема, потому что люди сегодня не задумываются над сохранением природы. Они просто черпают ее, используют и уничтожают. Я всегда говорю, земля, вот как эта матушка, это земля, да, она кормилица, правда же, да? А что мы поступаем, как мы поступаем с ней? Мы можем сегодня плюнуть, правда же, да? Воевать, уничтожать, да? А ведь вы знаете, допустим, такое, что там, где был огонь на земле, там уже никогда ничего расти не будет. Это же кому будет плохо от этого? Только человеку, только человеку. То есть книга актуальна и в наши дни, особенно в нашей современной урбанизации. Вот. Яғни бұл шығарма экологиялық жағдаймен ең бірінші экологияны ластамауды және де сол кездегі яғни жануарларды өлтірмеуді, яғни жоймауды және де адам қолынан жаман нәрселерді шығармауды, яғни табиғатымызға керісінше жақсы мәміледе қарауды және табиғатымызды аялауды және де табиғатымызды аялауды ескертеді, себебі біз табиғатқа бейімделіп жасаймыз. Табиғатты қорғау әр адамның міндеті ме? Қалай ойлайсыздар? Защита природы обязанность каждого человека. Как вы думаете? Это правильная мысль? Хочешь изменить мир, начни с себя. Каждый человек ответственен за свои действия, за свои поступки. И смотря на других, делая замечания другим, при этом допуская ошибки еще хуже, либо же такие ошибки, это неправильно. Это аморально по отношению к природе, то есть она нам дает все, что нужно для нашей жизнедеятельности, а мы в ответ разрушаем то элементарное, что можем сохранить. Я полностью согласна с Настей. Естественно, защита природы — это обязанность каждого человека, потому что мы живем на этой земле, мы должны оберегать ее, мы должны наблюдать за природой с полным глаз, такими да, сохранить природу и не разрушать ее, а наоборот оберегать и созерцать. Насколько актуальна эта тема, мы можем прочитать в Конституции Казахстана. Там одна из обязанностей — оберегать, защищать природу. Поэтому я считаю, это очень важная и актуальная тема, потому что мы живем на этой земле один миг. Да, один миг, да? Пройдет еще какие-то 50 лет, нас уже не будет. Ну, у кого-то уже не будет конкретно, не будем говорить. Но ведь мы любим своих детей, предков, потомков своих, да, и мы должны для них ее сохранить. И насколько она важна, это говорит как раз основной закон нашего государства. Табиғатты қорғау әр адамның міндеті деп білемін, себебі әр адамның өз құқығы бар, және де ол құқықтарды өзі біледі, және де табиғатты қорғау ол ең маңызды рөлдердің бірі болып табылады, және де адам керісінше оны жоюдың орнына оны жақсартып, және экологияға өте көп көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Мен толықтай келісемін, рахмет. Және мен ойымша табиғатты қорғау керек, табиғатты аялау керек, себебі біз ода өмір сүріп жатырмыз. Және адамдардың қазір бір минусы өздерінің жаңағы өздерінің қалауларымен табиғатты бұзып жатыр. Жаңа орманды кеседі, онымен қағаз шығарады, басқасын шығарады, үй салады, және оның бәрі біздің табиғатқа кері әсерін тигізіп жатыр. Сосын табиғат адамға жасаған әрекетіне жауап беруі керек пе? Должен ли человек нести ответственность за свои действия в природе? Конечно, и в законе, как уже сказала Майя Алексеевна, это прописано, что наша обязанность — это сохранение природы в ее первозданном виде. И за нарушение, тем более глобальное нарушение, это человек должен нести за это ответственность, либо в материальном, либо уже непосредственно в уголовном виде, в зависимости от тяжести этого совершенного преступления. Я полностью согласна и с Майей Алексеевной, и с Настей. Человек должен нести ответственность за свои действия в природе, потому что, как Настя говорила, это уголовно наказуемо, и законом... Должно быть. Должно быть. И законом, и с точки зрения морали,
И с точки зрения гуманизма мы должны гуманно относиться к животным, к самой природе, к растениям, которые тысячами погибают, которые находятся в книге, в Красной книге. И, естественно, это все очень актуально. А у меня вопрос. А что вы делаете для сохранения природы? Вот конкретно, я не говорю там большое, что-то глобальное, но вот оно вот из таких маленьких составляет, да, вот такое. Вот давайте, что вы делаете? Господи, субботники, которые мы посещаем, как школьные, так и городские. Так. Волонтерская деятельность — это высадка деревьев, это, опять же, уборка территории, озеленение. Вот недавно я посещала волонтерскую организацию, которая непосредственно с работниками ERG убирала дом престарелых территорию. Очищение от мусора, от лишней листвы. Это, конечно, все помогает нашей природе сохранить ее более первозданный вид, чтобы не совсем разрушать природу. Молодец. Адам, адам табиғатқа жасағанына, яғни өзінің жасағанына жауап беру керек пе? Ол әрине адам өзінің құқығы болған соң жауап беру керек. Себебі яғни мемлекет бойынша айтатын болсақ, олар заңсыз ормандарды кесуі, және де жануарларды жояды, және заңсыз істеген қылмысы үшін өздері жауап беруге міндетті. Және де мысалға өз ойымды айта кететін болсам, қазіргі таңда қоян көп жоғалып жатыр, яғни қызыл кітапқа енді, яғни ол адамның қолынан жасалған. Себебі 2020-дан бастап өте көп қояндар өлген. Яғни олар адам аңшылыққа көп шыққандықтан, және де осының бірі ол бұғылар. Яғни бұғыларды адам қолдарынан өлтіріп, яғни өз қолдарынан жойып жатыр, және де сол арқылы табиғатқа зиянын келтіріп жатыр. Гүлсінай, мен сенімен толықтай келісем, және барлығымен келісем, аңшылық өте көбейіп кетті қазір деген. Даже қызыл кітапқа енген жануарлардың өзін өлтіріп кетіп жатыр, өздерінің пайдаларын асыру үшін ғана. Және Майя Алексеевнаның сұрағына жауап беретін болсам, я работала в Жаслель 2 месяца уже. Да? Да, в Жаслелде жұмыс жасадым. Сосын мен өзімнен бастайтын болсам, мен қоқыс тастауға барынша Но тырысамын. это не легкий труд же, правда же? Да. Далеко не легкий труд, да? Ну, удовлетворение, да, есть? Да, конечно. Молодец. Вот. Және де менің ізімде 3 бауырым болғандықтан, у меня есть сестренки, братьев. Вот, мен оларға всегда айтып жүрем: қоқыс тастамаңдар, түкірмеңдер, бұзбаңдар, шөптер жұлмаңдар, ағаштар сындырмаңдар, тасқа тиіспеңдер, ешкімге тиіспеңдер, тыныш жүріңдер деп. Және де жаңа айтып кеткендерінде адам өзінен басталады барлық іс-әрекеті. Сондықтан мен барынша кішкене болсын табиғатты қорғауға үлесімді қосып жатырмын. Нұрсиламен келісемін. Нұрсила айтып еді браконьерство туралы. Және браконьерство қазіргі уақытта көп, және ол жазаланбайды. Ол осы, мне кажется, өте маңызды мәселе. Бұған және де кешірім сұраймыз. Бұл өте үлкен мәселелердің бірі, бірақ бұны ешкім қолға алмай жатыр, өкінішке орай. Қай сұраққа келдік біз? Бұл шығарма жастарға қандай ой салуы мүмкін? Как это произведение влияет на молодежь? Это произведение воспитывает в нас непосредственно, как сказать, тягу к сохранению природы. Это поднимает настрой на хорошие поступки, на то, чтобы сохранить природу. Это должно объединить молодежь именно в положительном ключе. Это произведение на молодежь влияет с положительной точки зрения, потому что это учит эмпатии, учит гуманному отношению к животным, то есть оберегать животных, уважительно к ним относиться. И, естественно, это все проговаривается в данном произведении. Посмотрите, ведь он разговаривает, да, с животными, да? Он с оленем разговаривает, да, как с человеком. То есть это друг, правильно, да? Мы же в нашей жизни масса видим примеров. Человек может предать, правда же, да? Может собака предать? Нет. Посмотрите, он с собакой ходит, да, везде. Да. И это, с конем. Конь это вообще друг, да, у казаха? Это вообще первый друг. Да.
у казаха, вот он никогда не предаст, никогда не обманет. Я вот буквально недавно прочитала, знаете, ребенка выкинула женщина на улице, выкинула в коробке, и кошка ее согревала всю ночь. Понимаете, мать выкинула, а кошка согревала и мяукала, настолько мяукала, чтобы люди вышли и оказали ей помощь. Вот. То есть животное наверное, никогда не предаст человека. Поэтому он был одинок, да? Но постоянно был с животными, они его окружали. Они были верными ему. Согласны со мной? Да, конечно. Бұл шығарма жастарға ең бірінші табиғатымызға жақсы қарауды, және де енді өзімізді жануарлар асырап жүрміз ғой, мысалы, үй жануарларын асырап жүрміз. Соларға жақсы қарауды, және де орманда жасайтын жануарларға зиян келтірмеуді, және де табиғатты аялауды үйретеді. Яғни соны жастарға сондай ой салады. Мен толықтай келісемін. Майя Алексеевна, этот новость был или книга такая? Нет, это я в новостях смотрела. Вот недавно только показывали, как кошка в коробке, и она грела теплом своего ребенка. Ребенок, допустим, он даже не замерз, понимаете? И вот кошка согревала его и тут же мяукала, кричала, призывала на помощь. Понимаете? Один человек выкинул, да, а другой пришел спасать. Весь микрорайон пришел спасать. Теперь кошка – это герой этого микрорайона. Все несут ей какие-то снадобности, слады, ну как это, кошачьи сладости, да, будем говорить. Вот настолько человек благодарен животному за то, что спас человека. Кошка вроде бы тупое, да, безумное существо, где ума-то нету, да, мозгов-то нету, а понимаете, а поступает по совести, поступает по-человечески. Понятно? Бұл адамдардың атынан өте жестоко. Иногда человек не всегда бывает человеком. Да. А животное поступает по-человечески. Да. Адам мен жануар арасындағы қарым-қатынас қалай болуы керек? Каким должно быть отношение человека к животным? Животное, как сказала Майя Алексеевна, это хоть и, как мы думаем, неразумное существо, но тем не менее в них скрыто больше человеческих качеств, чем в некоторых людях. Человек должен с пониманием относиться к животным, он должен с осознанием того, что это тоже живое существо, оно тоже имеет право на жизнь и спокойное существование, без зависимости от того, какое у человека к нему отношение. Абайдың сөзін айтып кетсек, адам күніге адам болып өмір сүру керек дегенде, я Алексеевнамен келісемін, себебі Алексеевна айтты, безмозглое, неразумное существо спасла ребенка. И вот как раз таки, смотря на это, мы должны относиться к животным с эмпатией, мы должны оберегать животных и не поступать с ними, как мы поступаем обычно. Бесчеловечно. Бесчеловечно, да. Бесчеловечно. Животное никогда не поступит бесчеловечно, если его не натравить, правда же, да? Они, по сути, чистые. Да, у них это мысли не такие, как у нас, да? Вот, они поступают по-человечески. И, конечно, да. У них нет корыстных целей. Да, не преследует, это плохой, это хороший, да, это вот начальник, да, помогу, а это вот там техничка, ладно, обойдется, да. Вот мы так можем подумать, животные не подумают, для них мы все одинаковые, просто человек. Понятно? Ой, так извиняюсь. Адам жануарға өте жақсы көзбен қарау керек деп ойлаймын. Себебі ол жануарларсыз, яғни былай айтқанда табиғат елестету қиын менің ойымша. Және де өзіміз жануарға егерде оны асырап алатын болсақ, шын махаббатымызбен, яғни жақсы көріп деген сияқты асырауымыз керек. Және де айта кететін болсақ, жануарларға жақсы көзбен қарап, жаманшылық туғызбауымыз керек. Мен барлығымен толықтай келісемін. Гүлсінай, сен айтып кеткенде адамдар жануарларға жақсы көзбен қарауы керек деп ойлайсың, және олар жақсы көзбен қарауға міндетті. Себебі жануарлар, табиғат, адамдар барлығы бір-бірімен байланысып тұрады. Менің өзімде айтып кететін болсам, жылқыларым да бар,
итім де бар, мысықтарым да бар, қойларым да болған, сиырларым да болған. Мен барлығын махаббатпен қарап өсірдім. Кішкентайымнан жануарларға өте жақын болдым. Мысықтарды қатты жақсы көретін едім. Тіпті сыртта жүрген мысықтар мияулап жүрсе, немесе аналарынан қалып кеткен марғаулар болады ғой, мысықтың балалары болады ғой. Солар қалып кеткен болса, мен олармен қосылып жылайтын едім. Иттерім ауырып қалған кезде олармен қосылып жылайтын едім. Мамамдар маған ұрсатын, неге сонша жылайсың? Олар жай ғана жануар ғой деп. Мен сосын қосылып жайтын себебім, мен жануарларға өте жақын болдым кішкентайымнан, және адамдар жануарларға қамқор болуға міндетті. Оларды көзінің қарашығындай ұстау керек. Сосын мен ұмытып қалдым кім айтқанын, бірақ жануарлардың ешқандай жаман ой болмайды деп айтып кеттіңіздер. Иә, Алия айтып кеткен, мен онымен толықтай келсем. Бір сөз бар ғой қазақта, жылы сөйлесең, жылан інінен шығады деген. Иә, барлығы мен қамқорлықпен, мейірімділікпен қарасақ, барлығы әлемде жақсы болу керек. Шығарма адамның өмірлік құндылықтарын қалай көрсетеді? Какие жизненные ценности раскрывает произведение? В первую очередь осознанность, насколько человек понимает, что он вообще делает по отношению к животным, по отношению к природе, неважно, это воодушевленное или неодушевленное существо. Это показывает наше воспитание, то, как нам это привило учителя, как нам это привили в первую очередь родители. То есть наша социализация непосредственно влияет на нас, то есть какими людьми мы себя окружаем, так это и отражается на нашем поведении. Жизненные ценности — это в первую очередь гармония с природой, с окружающим миром, красота, сохранение красоты, природной красоты, а также, естественно, красота, гармония и что, Алексеевна? И, конечно, добро и зло. Добро и зло. Ведь человек волен, ему Бог дал такую возможность делать добро и делать зло, да? И человек должен сам выбирать, что лучше, да? Вот. Ведь невозможно, да, где-то мы и зло делаем, да, и добро, но все-таки должны больше делать добра. И как мне сказал недавно я была в поездке, один мужчина сказал, монах, вот если вы делаете добро, то в следующий раз делайте еще больше. Еще, он не русский по национальности был. Вот, и мне очень понравилось. Вот вам Бог дал выбор. Вот так выберите добро. Прежде всего здесь добро и зло, правда же показано, да? Вот, и мне прям хочется повторить, еще больше делайте добра. Я очень согласна. Словами этого человека. В будущем біз тағы да қосылып, жиналып, тағы да шай ішіп, тағы да осындай тақырыптар талқылауға міндеттіміз. Достар, бүгінгі біздің оқушы дауысы атты подкастымыздың кезекті түсірілімі өз мәресіне жетті. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Бүгін өте керемет әңгіме болды деп айтқым келеді. Және де біз сіздермен қоштаспаймыз, біз сіздерге келесі жүздескенше дейміз.